Бұл есепте бізге бірінші формуламен ашып алу керек тангенс 2 альфаның. Сонда формула бойынша бізде 2 тангенс, альфаның орында бізде арк косинус. Так, біз минусын ағымына жіберетін едік, қазір үш бұрыштар әдісі үшін. Бөлінген 1 азайтылған тангенс квадрат и арк косинус минус 2 бөлінген 3. Енді осы жерден шығарайық, үш бұрыштар әдісі. Біріншіден қараймыз арк косинус. Косинус дегеніміз ол іргелес жатқан катеттің гипотенуза қатынасы еді, минус 2-нің 3-ке қатынасы. Екінші катеттің пифагормен анықтасақ, 3-тің квадраты 9, азайтылған минус 2-нің квадраты 4. Сонда түбір асты 5 болады. Енді тангенс дегеніміз бізде қарсы жатқан катеттің іргелес жатқан катетке қатынасы. Түбір асты 5-тің қатынасы минус 2-ке. Үшін оның алдында көбейтілген 2 бар, мынау 2-ні көбейтіп жаздық. Енді бөлімінде 1 азайтылған. Мынау бізде 2-ге 1-де, то есть бізде бұл да түбір асты 5-тің минус 2-ке қатынасы, бірақ бұның квадраты керек, өйткені тангенс квадрат. Енді мына жерден 2 мен 2 бір-бірімен қысқарып кетеді, бізде минус түбір асты 5 қалады. Так, ал бөлімінде 1 азайтылған. Квадраты 5 и минус 2-нің квадраты 4. Осы жерден ортақ бөлім 4 бере салайық. Мына жерге 4-тен барады, 4-тен 5-ті азайтсақ минус 1, минус 1 түбір асты 5. Сонда бізде былай түбір асты 5. Мына жерде біз керісінше көбейту дейміз де, и бізде 4-тен 1 дейін кері ауысып былай 4 болады. И мынау минус пен минус бөлінгенде ол бізге плюске айналады ғой. Сонда жауап бізде 4 түбір асты 5 болады екен. Міне бірінші жауапта тұр.